Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Апамның саяхаттатты каналына қош келдіңіздер. Егер менің каналым сіздерге ұнаса, жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Себебі алда таңқаларлы, қызық, сіздермен бірге саяхат жасаймыз. Ертеңгі видеороликімде сіздермен бірге Әмір Темірланның еліне барамыз Самарқандқа. Ол жерде Ұлыбектің обсерваториясын көрсетемін және қасиетті жерлерде боламыз. Ал бүгінгі видеороликім Дубайдағы ең үлкен сауда орталығы жайлы. Ол Дубай Мол деп аталады. Дубай Мол Бурдж Халифаның қасында орналасқан. Ал мына Дубай Молдың ішінде Дубай аквариумын көресіз. 33 мың теңіз жануарлары мен балықтарын көресіздер. Алтын дүкендерінде керемет зергерлік бұйымдар сіздерге ұсынады. Балаларға арналған мұз айдыны бар. Тамағыңыз ешқашанда қарныңыз ашпайды, себебі тамақ ішетін ресторандар да кафеде өте көп. Сән көшесінің аумағында ең танымал брендтер мен бутиктар орналасқан. Ол Армани, Версаче, Луи Виттон, Диор, тағы да басқа бренд магазиндері. 1300-ден астам дүкендері жұмыс жасап тұр қазіргі уақытта. Тағы да бір ерекшелігі осы Дубай Молдың сүңгіштер сарқырамасын көресіздер. Және тап осы сауда орталығының ортасында орналасқан, ұзындығы 25 метр, биіктігі 7,5 метр динозаврдың сүйегі, 1155 миллион жылғы динозаврдың сүйегі орналасқан. Оны да көріп тамашалайсыздар. Ал енді барлығын айта берсем, сіздер қызық болмайды. Сондықтан мына видеороликті аяғына дейін көріп, осыларының барлығын соның ішінде көресіздер. Ұмытпай жазылып, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сау болыңыздар. Ертеңгі видеороликіміз Самарқандта болады. Жақсы, сау болыңыздар. Thank you.
Тэмми цыган так скажет, что он что-то не понимает, и он разбогател за счет женщин.